кейбирлер сизде осылайша казак эми жан ашкан хайп деп бага берет экен. Осуга эмне дейсиз? Жалпы биздин шыгыс аймак, оңтүстүк аймак кай жак? Эмне дал осы биздин казак эми осындай жан ашып тоңтасыз? Ким оңз болган деген? Ким деп өзүңүздү халыкка айта аласыз? Мен оңз болган. Жалпы биздин шыгыс аймак, оңтүстүк аймак кай жак? Казакстандын ар бир жеринин өзүнө тән бир тартымдуулугу бар деп айтууга болот. Мен бул 1995 жыл менен 97 арасында Кожо Ахмет Яссауи атындагы Казак Түрк университетине сабак берген эки ирет оңтүстүктө. Эми биз биринчи ирет сол оңтүстүктү көрдүк арине. Оңтүстүктүн адамдарынын өзүнө тән бир жылылыгы бар. Осы шығыстың адамдарын өзінеттен бір тәкаппарлығы, бір намысшылдығы маған ұнап жатыр. Әр бір қаланың, әр бір Қазақстанның, әр бір өңірінің өзінеттен мен алатын, үлес алатын бір жақсылығы бар деп ойлаймын. Мен өзім филология ғылымдарын докторымын. Мен докторантура диссертациямда қазақ тілі фонетикасын зерттегенмін. Әрине, фонетика болғаннан кейін әр бір өңірдің өзінің фонетикалық ерекшеліктерін зерттегенбіз. Әрине, бар бір, мысалы үшін, тілінде айырмашылық болғанымен, филологтарды таң қалдыратын бір жағдай бар қазақшада. Қазақтың жері өте кең болуына қарамастан, говор дейміз ғой, говор айырмашылықтары өте аз. Мысалы үшін, Түркия Республикасы Қазақстанның 1/4 бөлігінде жері бар мемлекет болса да, бізде әрбір қаланың өзінің говоры қатты сезіліп тұрады. Солтүстік аймақтар мен оңтүстік аймақтар әрине бір-бірін түсінсе, бірақ бізде диалект айырмашылығы Қазақстанға қарағанда өте көп. Өзбекстанда да көп. Өзбекстанда да әрбір облыстың өзінің диалектілері бар. Қазақстан жерінде болған мен болған филологтарды таң қалдыратын нәрсе өте аз. Өте аз. Өткен бұл неге байланысты деп ойлаймын мен. Қазақтар жеті атадан қыз алыспайды. Сол үшін әрбір қазақ алыс жерден қыз іздеуге міндетті. Осындай болғанда Қазақстанда әрқашан бір циркуляция болып жатыр. Бұл циркуляция батыстағы қазақ пен шығыстағы қазақты әрқашанда араластырады. Тек қана қан жағынан емес, мәдениет жағынан да. Солтүстіктегі қазақ пен оңтүстіктегі қазақты әрқашанда араласып тұрады, циркуляция болып жатыр. Бұл негізі бұл ата бабаларымыздың жолы, бұл қазақтығы дұрыс. Мені өзім, мен фонетикаға тартқан себептердің бірі осы болды. Мен бірінші жұмыс істеуге келген жоқпын. Ата мекенді көрейін деп. Бір танысып алған Гүлсар апай деген апайдың үйіне келгенмін Түркістан қаласында. Ол кісі 3 ай мені үйінде асырап, өзінің күйеуімен, бала шағасымен біз бір туғандар болып кеттік. Мен оны анашым деп атап кеттім, ол мені балам деп атап кетті. Көрдіңіз бе? Біз Қазақстанға келгенде қандай қамқорлық көрген болсақ, сізде түрік еліне барғанда дәл осындай қамқорлықты көрдіңіз. Өйткені біз бір ұлтпыз ғой негізі. Біз бір қайнар бұлақтан нәр алғаннан кейін біздің мінездеріміз, біздің салт дәстүрлеріміз өте ұқсас. Бізде материалдық жағдай әрқашанда екінші қатарда тұрады. Біз үшін адамгершілік бірінші, өз туған туысын сыйлау, кішкентайларды қорғау дегеннен басталды бәрі. Неге дәл осы біздің қазақ еліне осындай жан ашып тоңтасыз? Бұл жақсы сұрақ, жақсы сұрақ. Түрік елдерінің ішінде Қазақстан өздігін ең қатты жақсы сақтаған халық. Мысалы үшін, біз әрине түркмен, өзбек, қырғыз балаларымызды өте жақсы көреміз. Мен туып өскен Түркиямды әрине мен өте жақсы көремін. Бірақ түркі елдерінің ішінде түркілігін, өзінің түркілігін ең қазақ сақтаған осы қазақ халқы ғана. Мысалы үшін музыка жағынан алатын болсақ, мысалы ол бір елдің мәдениетін көрсеткіштерінің бірі, иә, мысалы музыка.
siz Türkiye'de buldunuz bu. Türkiye'nin her bir ömrünün müzikası kiydi başka ulutlarına usap gidiyor. Tatar bavullarımızın müzikasına karsanız Oruslara usap gidiyor. Özbek bavullarımızın karsanız yine onlar da rencimesin. İndiya'ya, Parsılar'a usap gidiyor. Uygur bavullarımızın müzikasına karsanız Kıtaylar'ın evinlerini yersin size. Bunun şimdi yüzün en taza saklanan türkülük sezinde, evinde en jatı saklanan o kazak müzikası. Yani o saklap kalan koymayın. Mesela şu Sibir'deki bavullarımızı taza saklanan. Bırak onlar da kişiye damınmaya kalkan deyip ayıp o bolar. O taza bolganın ne? Damınmağanısı. Karasanız, bir tane Dombra'nın yiyik akı şirki var. Bırak elimin barlık müzika türlerini onların orunda o bolar. Bu tek ana müzikanı bir misal ritminde ayıp oturdum. Kazak'tın kanı da, Kazak'tın halk medeniyeti de, bizim atababalarından murat alkan türkülük. Türkülüktür en taza saktağın halk. Bu münez yağının da solaydı ayıp o bolar. Hiç kimse berilmeyetinin özünün namısı küşçü halk Kazak halkı. Yani jastar kadar dışında айтып жүрміз, ол түрік қағанаты кезіндегі ата-бабаларымыздың характері қандай екенін білгіңіз келсе, сол Қазақстанға барып бір қазақ азаматтарымен танысыңыз. Олар сол қалпында сақтап қалған деп мен жастарға да соны айтып жүрмін. Кейбіреулер сізді осылайша қазақ елінен жаңа шығарған хайп деп баға береді екен. Осыған не дейсіз? Мен негізі көп жауап бердім, қайтадан жауап берейін. Адам пиарды, хайпты не үшін жасайды? Мысал үшін, егер Қазақстаннан бір пайда күтетін болса, материалды пайда күтетін болса, онда хайп жасауыма болады. Менің осы қазақ тілі үшін күресуім, қазақ халқының жолында жүруім маған ешқандай материалды пайда әкелмейді. Мен актер емеспін. Хайп жасайды актер, иә, одан да жақсы рөлдерді сомдау үшін оның атағы шығып елге. Ол сомдаған рөлінен ақша алады. Әнші емеспін. Әнші хайп жасайды, көп концерттерге шақырсын деп. Көп концерттерге шақырса, ол ақша табады. Мен сол қазақ тілінен, қазақ ұлтының намысынан еш нәрсе тауып жүрген жоқпын. Ол кісілер қызық. Түсініксіз, мен не үшін хайп жасауым керек? Сіз ойласаңыз. Ya bu, ben Kazak halkının süspensiyonuna bölünüp jürmün. Ol, men üçün öte kımbattı erine. Men üçün, bırak bol, ruhani jaktan gana. Ruhani jaktan. Alaş degen kim dep sorağanda, Alaşta. Bu, Avrupa'nın jaulagan, İstanbul'da algan ultsun sen dep aytat. Bu demek bu İstanbul kalası, Anadolu jeri, Kazak'ın özünün jeri. Mınan da ayırmaşılık var mı sağ olsun? Siz тұрмысқа шығып, үйленіп, басқа үйге көшіп кетсеңіз де, арадан 10 жыл өтсе де, сіз әкеңіздің үйіне келсеңіз, ол үй сіздің бөтен үйіңіз емес. Немесе әкеңіз сіздің үйіңізге келетін болса, ол бөтен үйге бардың деп есептемейді өзі. Сіз бұлай ойлаңыздар, сіздердің ата-бабаларыңыз 1000 жыл бұрын сол Анатолий жеріне, Стамбул қаласына көшіп кеткен өздеріңіздің ата-бабаларыңыз. Сол үшін әрбір қазақ азаматы Түркияға барғанда, демалуға барғанда, қыдыруға барғанда, жұмыс істеуге барғанда, мен өз жеріме келдім деп ойлау керек. Өйткені шынымен де сол Анатолий жерін алған, өз цивилизациясын сол жерде тарқатқан сіздердің өз ата-бабаларыңыз. Сіз ертел кеште сіз әкеңіздің үйіне қайта аласыз ғой. Мен қалай мысалы әкемнің үйіне қайттым, я Қазақстанға келіп. Бұл менің әкемнің үйі. Біз кетіп қалғанбыз. Әкемнің үйіне қайттым. Сіздер Түркияға барғанда бір үйлендірген ол қыздарыңыздың үйіне барғандай өздеріңіз сезініп, өз жеріңізде емін еркін жүріңіздер. Түркияның әрбір жерінде, әрбір қарыс топырағында сіздердің хақыларыңыз бар. Кім Оғыз Доған деген? Кім деп өзіңізді халыққа айта аласыз? Мен Оғыз Доған. Мен өзімді өзім білгеннен бері халқыма, сол түркі халқына, жалпы туран әлеміне арнаған адаммын деп есептеймін. Менің өмірдегі мақсатым осы ғана. Халыққа қызмет ету. Мен жастарды осыған шақырып жатырмын, өйткені осыған жететін ешқандай бір жақсылық жоқ. Өмірге келдім ба, артымда бір жақсылық қалдырып кет. Халқың үшін, елің үшін бір жақсылық қалдырып кет.
мен Алла Тағала нәсіп ететін болса, әрі қарай да халқыма жақсылық жасап, жақсылық қалдырып кеткім келеді. Менің өмірдегі арман, ниетім, мақсатым осы.